Allahu Akbar, Allahu Akbar. Бұл Алматы іргесінде орналасқан Жамбыл ауданының бас мешіті, облыс көлемінде ең үлкен мешіт мәртебесіне ие болған Шынасыл мешіті. Ұзынағаш кентінің кіреберісінен орын тепкен құлшылық үйінің төңірегі кезінде түгелімен жайылым болған. Жергілікті тұрғындардың саны артып, тағы бір мінәжат орнына мұқтаждықтары байқалған соң, ауыл ақсақалдары арнайы құрбандық шалып, жомарт жандардың демеуімен құлшылық үйінің қазығын қағады. Осылайша бір жылға жетпей, жер көлемі 2000 шаршы метрден тұратын 2000 жамағатқа шақталған жаңа мешіт бой көтеріп, халық игілігіне беріледі. Құлшылық үйінің іргетасы гранит тастарынан жасалған. Классикалық үлгіде салынған мешіт қабырғалары фасадты күйдірілген кірпіштер арқылы ерекше тәсілмен өрілген. Ою араласқан керамогранит беттерінен жасыл түсті жиі байқауға болады. Алла үйінің ең басты кіреберісі түрлі түсті мозаикалармен әсемделіп, есіктері арнайы шпон және ағаштан жасалған. Мұндағы ою өрнектер қазақы нақыштағы діни нысан екенінің тағы бір дәлелі. Шындығында Шынасыл мешітінің сәулетіне сүйсінбеу мүмкін емес. Күн нұрымен шағылысқан көк туымызбен түстес күмбездері Алматының ашық аспанмен астасып тұр. Орталық Азия стиліне тән күмбездері Қожа Ахмет Яссауи, Бұқара Самарқанд кесенелерінің діни архитектурасына ұқсас келеді. Ұзындығы 29 метрден тұратын 4 мұнарасы алыстан ақ келушіге мешіт мекен екенін аңғартады. Ал биіктігі 8 метр етіп тұрғызылған мешіттің ортасында бірде-бір діңгек жоқ, яғни бір тұтас етіп көмкерілген. Орталық залының қай бұрышына қарасаңыз да, ұлттық нақыш пен шығыс стилінің керемет үйлесім тапқанын байқайсыз. Ұлтымыздың мәдени рухани ерекшеліктерін басшылыққа ала отырып безендірілген мешіт іші өте әдемі. Әрбір өрнегінен түстердің барлық гаммасын тамашалауға болады. Ерлер намаз оқитын залда қазақы танымға сәйкес келетін дүние жетерлік. Соның бірі орталық күмбездің ішкі көрінісі. Бір қарағанда алып күмбез жеп-жеңіл нәзік болып көрінеді. Керемет туынды талғанмен жасалған еңбектің нәтижесі іспеттес. Ерекшелігі күмбез ішінен өзге мешіттерде ілініп тұратын аспалы шамды байқамайсыз. Оның орнына әр өрнегін асқан шеберлікпен бейнелеген керемет картинаны көзіңіз шалады. Күмбез айналасындағы майда терезелері арқылы мешіт іші таңнан кеш батқанға дейін күннің шуағына малынып тұрады. Құлшылық үйінің қабырғаларының дизайны өзіміздің қазақы болмысымыз бен дініміздің сәтті үйлесім тапқан сәні десек болады. Ішкі қабырғаларында әр қайсысы бөлек туынды керамикалық мозаика тақтайшалары жиі қолданылған. Ал орталық зал еденіне ерекше технологиямен тоқылған алып қызыл кілем төселген. Мешіттің қос қапталындағы алып витражды терезелерге түрлі түсті өрнектер салынған. Ашық қанық түстер күнмен шағылысып, мешіт ішіне көрік беріп тұр. Көрген адамның көз тоятын ұлттық ою өрнектер ғимараттың тек жоғарғы жағында ғана емес, төменгі жағынан да орын тапқан. Ерлер залының үстіңгі жағындағы декоративті панельден жасалған бұл қабырға әйелдер залының құбылаға қараған беті. Мұнда 40-қа жуық нәзік жандылар намаз оқи алады. Сонымен бірге діни дәрістер үйретіледі. Пайғамбарымыз Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын. Алла тағала жомарт құлдарын жақсы көреді. Алла тағала тазаланғандарды жақсы көреді. Сондықтан үйлеріңіздің маңайын таза ұстаңыздар деген. Тазалық иманның тең жартысы деп асыл дініміз айтқандай, мешіт тазалығы осындай ірі заманауи шаң сорғыш құрылғылармен жүзеге асады.
Содан болар, мешіт іші мен сырты мұнтаздай таптаза. Шынасыл мешіттің михраб дизайны да ерекше. Безендірілу тәсілі архитектура тілінде сталактит немесе мукарнас деп аталады. Декоративті элементтеріне асықпай зер салсаңыз, ақ және алтын көк түстерді қамтыған. Михрабтың екі жағында сәндік үшін алтыннан өрнектелген екі бағана қойылған. Ал ішкі жағы шығыс стиліндегі өрнектер салынған мозаикаға толы. Михрабтың оң жақ бұрышындағы ағаштан жасалған ақ түсті имам мінбері. Алла үйінің акустикасы да ескерілген. Оны жамағатпен оқылған намаз кезіндегі имам дауысы мен құлаққа ұрған танадай тыныштықтағы әуезді азан үнінен байқауға болады. Алла тағала сендерден иман келтіргендер мен ғылым берілгендердің дәрежесін жоғарылатады. Алла сендердің істегендеріңнен хабардар. Мүжәдәлә сүресі 11-ші аят. Дін ілімдерін үйрену мұсылман адамға жүктелген 40 парыздың бірі. Тәуелсіздік күні туған кезеңнен бастап, Қазақстанның барлық аймақтарында медреселер қызметі қайта жанданды. Мешіт жамағатына сауат ашу курстарынан бөлек, Шынасыл мешітінің жасыл желек жамылған кең ауласында руханияттың мәйегі медресе жұмыс жасайды. Медресенің төменгі қабаты хатымхана қызметін атқарып тұр. 20 адамға жабдықталған медресе ішінде шәкірттерге жатын бөлмесі, асхана, оқу залы және лингафонды кабинет тағайындалған. Бұдан бөлек, діни мерекелік шараларға арналған 40 адамдық конференц залы бар. Әр шәкірттің біліміне сай, білікті ұстаздар дәріс өткізеді. Дін мен дәстүрдің өзара сабақтастығының жоғарғы үлгісіне арналған заманауи медресе тек дін үйрететін жер ғана емес, адамның екі дүниелік өмірінің барлық тұстарын қамтыған, жақсы мен жаманда айыратын, өмірге жаңа қадам жасатқызатын баспалдақ секілді. Шынасыл мешітіне келушілер көгалды кең ауласына қарап ләззат алары анық. Себебі құлшылық үйінің маңында хош иісті гүлдер мен шырша, аршалар отырғызылған. Жасыл кілемдей төселген көк шөптер ерекше күтімді талап етеді. Және оларды арнайы түнгі уақытта суғару автоматты түрде орнатылған құрылғылар арқылы іске асады дейді мешіт қызметкерлері. Бұл келушілерге ыңғайсыздық туғызбас үшін әрі мешіт алдының су болып ластанбау үшін арнайы құпталған іс көрінеді. Шынасыл ғибадат үйінің имамдары жергілікті жамағатпен тығыз байланысты. Неке қию, азан шақырып ат қою секілді дәстүрлі дінімізде кездесетін барлық діни жоралғылар өз ретімен орындалады. Халқымыздың асыл құндылықтарын дәріптеуде елеулі үлес қосып жүрген Шынасыл мешітіне жасаған саяхатымыз осымен тәмам. Алла еліміздегі құлшылық үйлерінің жамағатына ауызбіршілік, ұрпақтарымызды тура жолынан адастырмауын тілейміз. Бауырым, мешітке кел мешітке. Уақытың бар уақытта сен кешікпе. Жарлығымен емес пе жаратқанның, тербетіліп жүргенің жер бесікте. Бақыттың кілті бәлкім бар осында, қияметке қам жаса арасында. Мешітке байланғандар тұрады ертең, Алланың аршысының панасында. كلما ناديت يا